Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айжан. Бір стақан айраннан 10 минутта дайын болатын осындай дәмді тағам жасайтын боламыз. Ыдысымызға 2 жұмыртқаны жарып сабаламыз және үстіне 1 стақан айранымызды құямыз. Екеуін жақсылап араластырып аламыз. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық қантымызды салып араластырамыз. Үккіштен өткізіп дайындап қойған сырымызды салып араластырамыз. 10 грамдық қопсытқышымызды салып араластырамыз. Ситадан өткізіп дайындап қойған ұнымызды шетінен салып араластырамыз. Енді қолымызбен қамыр илеп шығамыз. Осылай қамырымызды илеп аламыз. Дайын болған қамырымызды осылай жайып аламыз. Кішкене сопақтау қылып жаюларыңызға болады. Менікі осындай дөңгелек болып кетті. Және 2 бөлікке бөліп, осындай жіңішке бөліктерге бөліп аламыз. Мен жіңішке бөліктерге бөлмей тұрып, алдын ала сұйық майымды газға қойып қойдым. Қызып дайын тұр. Енді өстіп, нанымызды салып пісіріп аламыз. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Барлығын осылай пісіріп аламыз. Қызарғанша пісіреміз. Өстіп аударып пісіріп аласыздар. Және табағымызға қағазымызды жайып, артық майымызды алу үшін қағазымыз. Табағымызға қойып шығамыз. Өте дәмді, шаймен ішкенге өте керемет болып шықты. Және өте көп болып шығады екен. Осылай болып пісті. Ортасы да піскен міне. Сіздерге ас болсын. Қаймақпен осылай жеуге болады екен. Өте дәмді шықты. Жасап көрулеріңізге болады. Сіздерге ас болсын. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.